Добрый день, уважаемые наши партнеры, друзья. Татарстанның Истанбулдағы уәкәләтлі уәкиллігі Рустам Миңнехановның Түркиядегі ішілікле дайыра уәкілләрі білен шырашуы шушында оза. Мұнда Түркиянің зур компаниялары, машина түзушілер бірлігі уәкілләрі, тышқы иқтисады илімтәлер комитеті жетекшілігі келген. Республика Татарстан особо внимательно работает с нашими, по нашим турецким проектам в рамках российских наших турецких отношений. Наши отношения – это не один день, это история наша, близость наших языков, нашей религии. Все это накладывает на нас двойную ответственность. Түркия Татарстанның тіп қызметтешілерінің бірсі ұзыған ел икарадағы товар әйләніші 2,5 тапқырға артып, 3 миллиард долларға яқынлашқан. Ә Түркия компаниялары Татарстанға 2,5 миллиард доллар инвестиция кірді. Все проекты успешные, работают. Рустам Миңнеханов компания жетекшілеріне шанышлы һәм нәтижелі қызметтешілік үшін рәхмәтін жеткірді. Олға табада республиканың ортақ проектларға болышлық көрсәтәшегін айтты. Соңғы йылларда икарада товар әйләніші инвестициялар бойынша әлемтәләр арта. Без Татарстан белән сәүдә иқтисади хезмәттәшлекне үстерүгә зур иғтибар бирәбез. Эшлекле сөйләшүдән соң мәдәни чара Татарстаннан ихтирам белән дип аталган күргәзмәнең ачылышы. Сезне күнәтүбез бездән, без бик шат. Төркиядә, Истанбулда булуыбыздан бик шат. Рустам Миңнеханов төрле стилдә иҗат ителгән картиналар белән танышып чыкты. Ике арада мондый эшлекле һәм мәдәни очрашулар даими уза. Гөлнас Сәйфетдинова, Яңа Гасыр каналы.